Шымкент қаласында орын алған лаңкестік және жаппай бұзақылық әрекеттерге байланысты Түркістан сарайы, көрме орталығы және де Жұмат Шанин атындағы драма театрына әртүрлі деңгейдегі зиян келтірілген болатын. Сондай-ақ көптеген полиция автокөлігі мен қоғамдық автобустарды жағып жіберді. Міне осы оқиғаларды көзбен көрген қалалық әкімдік маңындағы көпқабатты үй тұрғындары сол күнгі жағдайларды баяндады. Олар мұндай әрекеттер мүлдем дұрыс емес деп санайды. Яғни Шаяхметов көшесіндегі номері 19-шы үй тұрғындары ереуіл кезінде өз үйлерінде үреймен отырғандықтарын айтады. Әсіресе балалардың қорқынышын тудырған жағдай арандатушылық әрекеттердің салдары деп санайды. Қазіргі таңда қаламызда жағдай тұрақты және бақылауда. Жастар біраз дүрбелең қылып көтерілді. Мынау Нұрсаттағы әкімшілікті, көрме орталығын, оның кейін Түркістан сарайын біраз жаңағындай мүліктер бүлдіріп, тонап, өртеп, бұл енді провокация беріп кетті жастар ішінде де. Бұны кейбір арам пиғылды жаңа нелер қолданып кетті. Негізі талап болса сол қой керек еді. Бірақ жастар ешқандай тыңдаған жоқ бір-бірін. Тоқтатуға тырыстық айттық жастарға, бірақ тыңдаған жоқ ешқайсысы. Честно сказать, было очень страшно. Были взрывы здесь, были люди. Я хочу народу сказать, чтобы не повелись никакой провокации. Есть президент, есть законы. Все делать для закона. Зачем вы это все делаете? Я не понимаю. Все ломать, все разрушить. Все равно же самим же завтра это все устанавливать. Я хочу, чтобы народ все понял. Есть у нас президент, надо слушать его. Что он говорит? Делать как по закону все. Не надо с всяким провокатором это дело вести. Было очень страшно. Дети испугались, плакали. Пап, что случилось? Я не могу. Говорит, давай поедем отсюда. Я говорю, сынок, сейчас успокойтесь. Все. Здесь взрывали вообще. Я живу в этом доме. Невозможно было спать, если честно сказать. Это было очень ужасно. Ужасно. Этот, не дай бог, конечно. За это говорю. Вот этот, нельзя, нельзя. Народ, успокойтесь. Кешегі төрті, бесі, алтысы күні болған жағдайлар өте қорқынышты, аянсыз жағдайлар көбейіп кетті. Осы жердің тұрғыны ретінде енді көптеген нәрсені көрдік, естідік. Не деген ғимараттар қирады. Мемлекетімізге көптеген зияндар келді. Алдағы уақытта мұндай нәрселер қайталанбаса, мына бейбіт шеру деп басталған шеру бұзақылыққа айналып кетті. Бұл жерде жай халық ондай істемес еді. Жаңа бұзақылық болғанда әкімшілік ғимаратын қиратты, көрме орталығы бар жанында, сауда орталықтары бар. Олардың бәрін қиратып, тонайтын тонап кетті. Бұл жерде біздің ойымыз енді жай халықтың ойы. Бұл жерде арандатушы, арам пиғыл оймен келген кісілердің жаңағы жастарды өзімен үйіріп кетіп, сондай бұзақылықты істеп кетті көбінесе. Бұл жерде біз Шаяхметов 19-шы үйдің тұрғындарымыз, біз бәріне куәгер болдық, көрдік. Өте көп адам жиналды. Оның ішінде көбісі жастар. Біз сондайға куә болдық. Өте қатты жарылыстар болды. Ол қандай жарылыс екенін білмейміз, бізге қатты дауыс естілді. Үйде бала-шаға бар, ата-ана үлкендер өте үрейленді. Бұндайды көрмегенбіз. Көліктер өте саны жоқ өртелген. Саны жоқ. Жай көлікте де, үкіметтің көлігінде автобустар жаңағы полиция бөлімінің машиналарын бәрін өртеді. Ол жай адам қолынан келмейді. Тіпті жастар ол жерде. Бұл жерде арандатып, бәрін үйіріп, тапсырма беріп, былай істейміз деп жүрген адамдар ол жерде көп болды.